Қайырлы күн, тікелей эфирде күндізгі ақпараттар қызметі, студияда Жадыра Жандарбекқызы. Батыс Қазақстан облысына белгілі әнші Қажыбек Бекбосынов келді. Мұхит, Ақан Сері, Біржан, Әсет, Жаяу Мұса, Кенен Әзірбаев, Естай әндерін орындаумен аты шыққан дәстүрлі ән өнерінің өкілін бүгін облыс әкімінің бірінші орынбасары Арман Өтеғұлов қабылдады. Құрбанғалиевтің шәкірті бас ән өнерінің жалғастырушысы Қажыбек Бекбосыновтың Оралға алғаш келуі емес. Бұған дейін де Ақжайық атырабына табаны тиіп жүрген өнер иесіне Арман Өтеғұлов Батыс Қазақстан облыс әкімі Алтай Көлгіновтың құттықтауын жеткізді. Айта кетейік, биыл Қажыбек Бекбосынов 70-ке келеді. Осы мерейлі датыға орай ел аралап концерт қойып жүрген дарын иесіне бүгін қошемет көрсетілді. Сіз ғұмырыңыздың 50 жылын киелі өнерге арнадыңыз. Сіздің ұлттың ертеңі үшін атқарған еңбегіңіз біз бағалаймыз. Ақжайық өңіріне қош келдіңіз. Мерейлі жасыңыз құтты болсын. Сізге шығармашылық табыс пен зор денсаулық тілеймін делінген облыс әкімінің құттықтау хатында. Сөз соңында айта кетейік, бүгінге дейін Қаратөбе ауданында Қаратөбенің Саралжын ауылында есептік концертін беріп келген Қажыбек Бекбосынов бүгін Орал қаласында есептік концертін өткізеді. Концерт Ғарифолла Құрманғалиев атындағы филармонияда сағат кешкі 18:30-да басталады. Жұртым елеп отырса, бір адамға одан артық қуаныш жоқ. Баяғыда Қарекен айтатын, ел мақтаған жігітті қыз жақтаған деп. Ол менің ұстазым сөз. Яғни, мен елге қызмет еткен екен, елім мақтаған екен. Сондықтан да мақтануға мен қақым бар. Сондықтан мына келіп атқан еліміз, жеріміз бүтін қазаққа, қазақтың өнер сүйер қауымына танымал Орал өңірі, Қарекенің отаны. Енді Мұхитты көре қалған жоқ, тарихты білетіндер Мұхиттың өнер арқылы біледі. Сондықтан бұл өнердің үлкен ордасы. Ауылдық жерлерде жұмыс жасайтын мамандар жетіспейді. Нақтырақ айтсақ, ауыр техникаларды басқаратын жас жігіттер керек. Бұл жөнінде Зеленов ауданында егін шаруашылығымен айналысып жүрген шаруа қожалықтарының басшылары айтты. Дәл қазіргі уақытта егінің егіліп болып, әне-міне пісет деп күтіп отырған уақыты. Алайда бір айда ораққа түсетін егінді орып алу күшке түсетін шамасы бар. Себебі тракторды, комбайнды басқаратын мамандар жоқтың қасы. Мамандар мүлдем жоқ деу артық болар. Бірлі екілі трактор жүргізетін азаматтар бар. Алайда оларының алды 60-ы алқымдап, соңы 50-ге келіп қалған егде жастағы ер адамдар. Ал шаруасын дөңгелентіп отырған қожалық иелері ауылға жастар келіп жұмыс жасамайды деп шағымданады. Мал қарайтын адам таппайтын кездер болады деді қожалық иелері облыс әкімімен кездесу барысында. Неге біз деген басқа қазір аяқтан шетте алып келеміз, қазір ауылдымыз өзіміз жігіттер қалып, допустим, жұмыс бірге істеп, қамен деп істеп отырмыз қазір. Командированный дейді. Келіп жатады. Бұл семья санда, қапасевной уақытта деген ол кетіп қала алмайды. Бір екі жұмама, үш жұма деген ол жату керек. Айта кетейік, бүгінде облыс бойынша кәсіптік техникалық білім беретін 38 колледж бар екен. Биылдың өзінде 300 мыңға тарта түлек осы колледждерді аяқтайды. Соның ішінде мыңға жуық жас маман ауыл шаруашылығы саласында жұмыс жасауға құқылы деген құжат алып шығады. Бір облыс үшін аз емес. Ендігі қалғаны осыларды жұмысқа орналастыру ғана. Мүмкін осы түлектердің ішінен өзіңізге қажетті маманды тауып қаларсыздар. Бастысы, жастардың маңдай тер еңбекақысын уақыты төлеуді ұмытпағайсыздар. Жұмысқа орналасқан қарағанда бізде мемлекеттік тапсырыс бойынша бітірген студенттер жалпы жұмысқа орналасу 78%-дан асады. Бүгін Орал қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасында жуырда ел деңгейінде қабылданған тұтынушылардың құқықтарын қорғау заңнамасына енгізілген өзгерістер мен толықтырулар жайы кеңінен талқыланды. Мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері, кәсіпкерлер палатасы өкілдері, қоғамдық бірлестіктер және жергілікті кәсіпкерлер қатысқан жиында тұтынушылардың құқықтарын қорғаудың жаңа тетіктері талқыланды. Толығырақ Ақбота Болатқызы баяндайды. Қазақстан Республикасы кейбір заңнамалық актілеріне тұтынушылардың құқықтарын қорғау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар, тұтынушыларға көрсетілетін қызметтер мен ұсынылатын тауарлардың сапалы болуын, олардың халық игілігіне жұмсалуын сапалы қылуды қамтамасыз ету мақсатын меңзейді. Үстіміздегі жылдың 21 сәуірінде тұтынушылар құқығын қорғау мәселелеріне қатысты Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне өзгерістер мен толықтыруларды енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңын парламент сенаты да бірауыздан мақұлдаған болатын. Ал заңның өзі 2016 жылдың 7 мамырында күшіне енді. Бұл жерде бір атап өтетін жағдай, бұрын мысалға тұтынушылар
сапасыз товар алған жағдайда сатушыға барады. Сатушы, сен сараптама жасап, соның сапасыз екендігін дәлелдеп, құжат алып кел деп, тұтынушыны кері қайтарып жіберетін еді. Енді қазіргі өзгеріс бойынша сатушы өзі тауардың сапасына күмән келтірген жағдайда өзі сараптаманы қамтамасыз етеді. Сараптаманың ақшасын өзі төлейді және тұтынушыға тауарды дер кезінде ауыстырып береді. Яғни тұтынушы өтініш білдірген жағдайда не замедлительно дер кезінде ауыстырып беруге міндетті. Тұтынушылардың құқықтарын қорғауда басымдылық беретін аталмыш заңда жаңашылдықтар қатары жетіп артылады. Мәселен, тауарды қайтарып беру мерзімі тауарды сатып алған күннен бастап 14 күндізбелік күннен 30 күнге дейін ұзартылды. Сондай ақ енді кез келген сауда нысандарында тұтынушы сурет немесе бейне түсірілімді жүргізуге құқылы. Мәселен, тұтынушы тауар бағасына күмән тудырған жағдайда оны тікелей суретке түсіріп алып, жедел түрде құқық қорғау органдарына арыздана алады. Жедел түрде тиісті мекемеге арыздана алады. Тұтынушылар құқығы көп жағдайда қоғамдық тамақтандыру орындары, сауда нүктелері мен коммуналдық қызмет көрсету салаларында жиі қорғалмай жатады. Аталмыш заң осы жағдайда бұлдыртпауға зор мүмкіндік беріп отыр. Осы заң аясында енді бір ғана техникалық реттеу саласына жыл сайын қаржылай ақша аударылып тұрады. Мониторингке сәйкес біздер тамақ және өзге де өнімдерді сатып алып басқармаға қарасты зертханаға жібереміз. Егер құқық бұзушылықтар орын алған болса, заңның бұзылуына жол берген нысандарға жоспарлы емес тексерістерге шығатын боламыз. Бұдан бөлек тұтынушы қажетті тауар жөндегі ақпаратты, оның өнімінің сапасы туралы мәліметті сол жерде алуға құқығы бар. Ал болмаған жағдайда жедел арызданып, тиісті органға шағымданып, шарасын қолдана алады. Ақбота Болатқызы, Дәурен Сүйінбеев, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін Ақжайық Атырау кешені бүгін ерекше меймандарды қабылдап жатыр. Кімдер дейсіздер ғой? Батыс өңіріне Арқа мен Алтай төрінен күйшілер ағылып жатыр. Олар Дина Нұрпейісова мен Сейтақ Оразалыұлы атындағы күйшілер байқауында бақ сынайтын болады. Аймағымызға табаны тиген жас күйшілер мен күй өнерінің майталмандары бүгін Қадыр Мырзалы атындағы өнер орталығында бас қосты. Бас қосу барысында күй өнерінің бүгіні мен ертеңі талқыға салынды. Дөңгелек үстел отырысына облыс әкімі Алтай Көлгінов қатысып, жас күйшілерге сәттілік тіледі. Қазақстанның халық әртісі күйші Дина Нұрпейісова мен Сейтек Оразалыұлы атындағы күйшілер байқауына Астанадан, Алматыдан және басқа да облыс орталықтарынан қатысуға үмітті күйшілер жиналған. Бүгін байқау алдында жас домбырашылар аға буынның батасын алды. Байқау үміткерлеріне, жастарға сәттілік тілегім келеді. Оралдан қорғайтпаңыздар. Ақжайық өңірі қашанда болса өзінің өнерімен ерекшеленген. Әбіш Кекілбаев айтқандай, біздің Ақжайық өңірін өнер астанасы деп айтты ғой. Венамен салыстырды. Ол да бекер емес шығар. Себебі ол адамдар, ол сіз бен біз. Жиналғандардың ішінде Қазақ ұлттық өнер университетінің профессорлары Тоқтаған Айтжан мен Дүйсен Орынбай да бар. Күй өнерінің қыр-сырын зерттеп жүрген аға күйшілер мен ғалымдар қазір күй өнері жеңіл шауға айналып кетті деп бір сынап алды. Күй өнері киелі ұғым, домбыраның тегінен ағытылған әуенде қасиет бар деген ғалымдар күй өнеріне ерекше қамқорлық қажет деп тоқтады. Жалпы күй қорғауды талап ететін мәдениет деген сондай нәрсе, күй деген сондай нәрсе. Бұл қорғалмаса қиын жағдайда болатын нәрсе. Күй мұра деп аталған дөңгелек үстел барысында жас күйшілер де назардан тыс қалмады. Күйді төкпе, шертпе деп бөлу дұрыс емес деген пікір де естілді бұл жерде. Кейбір мамандарымыз сол негізі шертпе төкпе деп бөледі, негізі ол дұрыс емес деп ойлаймын өз басым. Ол қазақ бүкіл күй шертпе күй қазаққа ортақ. Шамасы келгенше барлық мектепті алып жүрмін деді. Дина Нұрпейісова мен Сейтек Оразалыұлы атындағы күйшілер байқауы ертең басталады. Бүгін таланттар домбыраларының күйін келтіріп, томағасын сыпырып дайын отыр. Солардың бірі Азамат Шынаров. Азамат негізі осы батыс өңірінің тумасы, алайда байқауға Алматының атынан қатысады. Алғаш домбыраға анасы баулыпты. Алғаш күй тартуға баулығаны өз маңым, жаңағы домбыра ұстатқызып осы домбыра өнеріне баулып анам алғаш ұстазым. Қанша күй тарту білесіз? Репертуарыңызда қанша күй бар? Енді осыны ұзақ жылдардың ішінде енді қоржынға біраз күйлер түсті келіп, үйренудің жаңа мектептің ұстаздарының арқасында сол шамасы енді сондай бір санаған жоқ, бірін жүздің үстінде. Азамат Шынаров бүгінде Қазақ ұлттық консерваториясында білім алып жатыр.
Азамат домбыраны 5 жастан бастап тартады екен. Бүгінде қоржынында 100-ге тарта күй бар. Бұған дейінде республикалық байқауларда жүлделі орындар алыпты. Қазақтың төл өнерін сергеткен жас күйшіге сәттілік тілейміз. Жанат Күшкінбай, Махамбет Қансұлтанов, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге айтарымыз осы, амандықпен көріскенше.